Эстонияның Вимси қаласында пластик қалдықтардан жасалған шырша орнатылды. Осылайша қала басшылығы экология мәселесіне көңіл бөліп, ормандарды сақтауға шақырып отыр. Туынды үшін әйнек жуға арналған сұйықтықтың 5 литрлік құтылары қолданылған. Пластик шыршаның авторы Тит Суыр есімді суретші. Ол бұл құтылардың жақында раритет болатынына сенімді. Себебі шыны жуатын затты бүгінде жергілікті жанармай станцияларынан көлікке бірден құйып алуға болады. 11 метрлік шырша үшін 2000-ға жуық осындай құты қолданылған. Қала тұрғындары бұл бастама қуанышпен қабылдады. Олар бұрын соңды мұндай шырша көрмегенін айтып, идеяны толығымен қолдайтындарын білдірді.